Ұрлағанда аса қатты ұрлаған жоқпыз, просто бөтен қой іздеп жүрдік. Ұрлап не істемекші болдыңдар? Аяқ қолын расчленять етіп, пакетке салып, мусорға апарып тастамақшы болдыңдар ма? Жоқ. Әлде мясорубкадан өткізіп, оны ақшаға сатайын дедіңдер ме? Қой туралы айтып тұр ма? Точно, сендер оны шетелге құлдыққа сатайын дедіңдер, иә? Қойды ма? Нормальный вариант бар ма? Адам сату саған не, нормальный вариант па? Мен просто досыма әйел ұрлап алып берейін дедім. Не, барып өзі таныса алмайды ма? Айттым ғой мен саған, адам сияқты барып танысайық деп. Мынау ғой. Ей, қыздардың не, құқығы жоқ па? Еркектер, сендер неге сондай тупойсыздар, а? Мынау тап таза истеричка ғой, иә? Мүмкін, осыны ала саласың ба сен?